Әлеметтік желі қолданушылары тағы шулады. Бұл жолы Телеграмда Киевте түсірілген тәртіпсіздіктердің ескі видеосы таратылып жатыр. Толығырақ Стоп-фейк айдарында. Телеграм арналарда Қазақстанда наразылық білдірушілер броне транспортерлерге жанатын қоспасы бар бөтелкелер лақтырған туралы хабарламасы бар видео таратылып кетті. Бұл жалған ақпарат. Шын мәнінде бұл кадрлар 2014 жылғы ақпан айында Киевте майданда болған наразылық шарасы кезінде түсірілген. Сол кезде видео YouTube-та және бірнеше жаңалық порталында жарияланған болатын. Бұл кадрлардың Қазақстанға қатысы жоқ.